Ел ішінде көктемде гүлдейтіні үшін мамыргүл, хош иесі үшін жұпаргүл аталып кеткен бөртегүлдің құрамында түрлі пайдалы минералдар өте көп. Атап айтсақ, эфир майы, қара май, аскорбин қышқылы. Ол остеохондроз, ангина, булығу, демікпе, ревматизм, асқазан жарасы сынды аурулардың алдын алады. Бірінші, буын ауырып, сүйек сырқырағанда сиреннен жасалған тұмба жасауға болады. Ол үшін сирен жапырақтарына спирт қосып, оны қараңғы жерде 3 апта сақтап денеге жағасыз. Екінші, ыстығыңыз көтерілсе, сирен гүлінен мынадай шырын жасап, ішкен пайдалы. Туралған лимонды бөртегүлмен араластырып, арнайы қайнатылған қоспаға біраз қасық қант қосып, ішу қажет. Мұндай гүл шырынды 5 ай бойы тоныз қышта да сақтай аласыз. Үшінші, сиреннен тосап жасап, мынадай әдемі безендірілген салаттар да әзірлеуге болады. Ең бастысы, сиренді үйде ұзақ сақтау үшін оның сабағын балғамен ұрғылап, ыстық суға ацетет қышқылымен біраз қасық қант қосып салып қойсаңыз болғаны. Ал күзге қарай ағаш бұталарын тазалап, солған гүлдерін кесеміз. Бір ескерері, шіріген гүлдің барлығын алып тастамай, келесі жылы қайта әдемі гүлдеу үшін 1-2 бұта қалдырамыз.